Қызылжар ауданында жол көлік оқиғасы болып, екі адам ауруханаға түсті. Тапатал түсте Байсал ауылының түсінде Volkswagen көлігін басқарған ер адам келе жатқан машинаны басып озбақшы болған. Салдарынан қарсы бағыттан қосымша жолға бұрылайын деп жатқан Mitsubishi Montero Sport автомобиліне барып соғылады. Volkswagen Passat-тың жүргізушісі мен жолаушысы облыс орталығындағы медициналық мекемеге жеткізілді. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 610-бабы бойынша материал жиналды. Жалпы жыл басына бері өңірде 184 жол көлік оқиғасы тіркелді. 24 адам қаза тауып, 250-ден астамы жарақат алды. Шақырты орны асыққан өрт сөндіру жедел жәрдем және өзге де қызметтердің көліктеріне жол беру қажет. Бірақ кейбір жандар бұған немқұрайлы қарайды. Осының салдарынан түрлі жайттар орын алады. Мысалы, жыл басынан бері облыс орталығында арнайы қызмет өкілдері тізгіндеген автокөліктердің қатысуымен 3 бірдей апат болған. Мұның алдын алу үшін полицейлер мен өрт сөндірушілері рейд өткізуде. Мақсат арнайы автокөлікке басымдық бермейтін жүргізушілерді анықтау. Жоспарға сай жарқылдақ маяғы қосылды, сирена ойнады. Мұндайда темір тұлпар иелері арнайы көлікке жол беру қажет. Ережеге бағын-бағандар жазаға тартылады. Нақтырақ айтсақ, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 598-ші бабы бойынша бірден жазаланады. Яғни ескертусіз айыппұл арқалайды. Бүгін Петропавл қаласында арнайы көлік өткізу жайында рейд өткізілді. Рейд барысында жүргізуші арнайы көлікке жол беруге тырысты. Егер жол бермеген кезде жүргізушілерге әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекс бойынша 598-ші бап бойынша хаттама толтырылып, жүргізушіге айыппұл салынады. Айыппұлдың көлемі 7 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Егер жүргізуші бір жылдың ішінде осындай бұзушылыққа қайта жол берсе, салынатын айыппұл 15 айлық есептік көрсеткішке дейін өседі. Банк картасының пин-кодын біліп алып, ішіндегі ақшаны жымқырған. Өзге адамның атына несие рәсімдеген. Облыста ақпараттық технологияны пайдалана отырып, жасалған 14 қылмыс ашылды. Сондай-ақ полиция қызметкерлері антифрауд деген атаумен жүргізген жедел профилактикалық шара барысында 2 күннің ішінде 6 кибер қылмысты әшкере етті. Тәртіп сақшылары тұрғындар арасында танымал жарнама сайттары мен әлеуметтік желілерде мониторинг жүргізген. Нәтижесінде бір көлікті 3 бірдей қаладан сатқан жалған жарнамалар тапты. Мамандар Инстаграмда спорттық киім дүкенінің жалған аккаунтына да кезігіпті. Алаяқтар дүкеннің орнына Петропавлда жоқ мекенжайды көрсеткен. Қолардың құрығына түсіп қалған жандарды іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Жедел алдын алу шарасының нәтижесінде ақпарат және қоғамдық даму министрлігіне тексеру әрі бұғаттауға 60 сайт сілтемесі жолданды. 29 шілде күні Ғабит Мүсірепов ауданындағы Новоселовка ауылында 64 жылғы ер адам ыстан уланып қалды. Қазір ол ауруханада ем қабылдап жатыр. Қолда бар дерекке сүйенсек, азамат пештегі қалдықтарды жағады. Алайда бітерген моржадан түтін сыртқа шықпай ішке тарайды. Салдарынан тұрғын төсекке таңылған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінде айтылған тағы бір дерекпен бөлісейік. Биыл өлкеде 406 өрт оқиғасы болған. Өкінішке қарай 30 адам ажал құшқан. Жарақат алғандардың саны 7 адамды құрайды. Көп жағдайда тілсіз жау электр сымдарының тұйық. Как показывает статистика, что это в основном пожары происходят в жилом секторе, я хотел бы сейчас... Статистикаға сүйенсек, жазғы уақытта өрт көбінесе жеке үйелерінің аумағында болады. Тұрғындар шөпті моншаға немесе үйге жақын үйетінін байқадық. Остан тілсіз жау бас көтеріп жатады. Айта кетуге жет, шөпті нысандарға жақын үйге болмайды. Ережені елемегендер әкімшілік жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Жазғы уақытта суда да сақ болу қажет. Өкінішке қарай тиісті ережені барлығы бірдей ескермейді. Жақында Пестре көлінің шомылуға рұқсат етілмеген бөлігінде қайғылы жағдай тіркелді. Мұнда ішімдік ішкен 64 жастағы ер адам батып кетті. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. За целый год, по сравнению с прошлым годом, то есть... Жылдың басынан бері 4 адам су құрбаны болды. Өткен жылы өзен-көлдерде 18 адам ажал құшты. Тұрғындардан судағы қауіпсіздікті ескеруді сұраймыз. Сөз соңында мынандай статистика. Өткен жылы облысымызда суға батып бара жатқан 10 адам құтқарылыпты, оның біреуі бала. Ал биыл жағаға 18 демалушы шығарылған екен. Гүлден Сембаева, Қазыбек Арықбаев, МТРК. Өңірдегі әрбір үшінші құқық бұзушылық ащы судың кесірінен жасалады. Жаға ұстатарлық тағы бір дерекпен бөлсейік.
Былтыр жылмен салыстырғанда бұл облыс әшімдікке тәуелді жанұя мүшелерінен тауқымет көріп, полицейлерге жүнген отбасылардың саны 33%-ға артыпты. Жақында бір адам арнай емдеу мекемесіне жіберілді. 44 жастағы қала тұрғыны жағасын өтеп, бостандыққа шыққаннан кейін алкогольдің арбауына түседі. Жақындарының әбден тынышын қашырады. Сөйтіп жүріп, бірнеше құқық бұзушылыққа да жол береді. Учаскелік полиция инспекторлары тәртіпсіз тұрғынды мәжбүрлі түрде емдеу үшін наркологиялық мекемеге жібереді. Емдеу мерзімі 6 ай. Село Благовещенко Жамбулского района Северо-Казахстанского округа сроком на 6 месяцев. В отношении данных лиц... Сот шешімі бойынша Благовещенко ауылындағы наркологиялық мекемеге 7 солтүстік қазақстандық мәжбүрлі түрде емдеуге жіберілді. Арнайы мекемеге ішімдікке тәуелді жандар туыстарының өтініші бойынша жеткізілген. Бұл адамдарға 6 айдан 1 жылға дейін емдеу қарастырылған. Жалпы жыл басынан бері полиция қызметкерлері 56 солтүстік қазақстандықты мәжбүрлі емдеуге жіберген. Петропавлда жаз мезгілінде жедел жәрдем шақырту жиелеген. Ауа райының құбылуы адам денсаулығына айтарлықтай әсер етуде, әсіресе биылғы жазда. Екі күн бойы қапырық тұрса, үшінші күн күрт суытып кетуі мүмкін. Осындай ауа райында ересек адамдардың қан қысымы көтеріледі, инсульт пен инфаркт жиілейді. Осыдан жедел жәрдемге жүгінетіндердің саны да айтарлықтай артады. Жаз айларында қан қысымының жүйесінің аурулары көбейеді. Ол 30%-ға шамасымен осы қан жүйесінің аурулары оған инсульт, инфаркт, қан қысымының көтерілу аурулары жатады. Осы аурулармен 50 жасына астам адамдар ауырады. Қан тамырының қысымы ең көп тараған сырқаттың бірі. Өкінішке қарай өңірде бұл дертке шалдығу жағдайлары жылдан жылға көбейіп барады. Медициналық статистика бойынша облыста әр 10-шы адам қан тамыры қысымымен ауырады. Бұған тіпті жедел жәрдем шақыртулары да дәлел. Мысалы, бір ауысымда облыстық жедел медициналық көмек орталығының әр бригадасы 20-25 шақыртуға барады. Оның жартысынан астамы жүрек пен қан тамыры ауруына қатысты. Очень большое количество гипертоников. Много болеющих. Қазіргі кезде гипертония ауруына шалдыққандардың саны өте көп. Тұрғындардың басым бөлігінің артериялық қысымы көтеріліп кетеді. Бізді шақыртқан адамның әуелі қан қысымын өлшейміз, кейін қажетті дәрі береміз, немесе екпе саламыз. Қан қысымы қалпына келмесе амбулаториялық ем ұсынамыз. Жалпы гипертония дертіне шалдыққандар терапевт тағайындаған препаратты тұрақты түрде қолдану керек дейді мамандар. Суды молынан ішіп, күн қатты ысыған кезде серуенге шықпаған абзал. Когда сильная жара, не нужно выходить на улицу, потому что есть и... Гипертония ауруына шалдыққандарға қапырық кезде далаға шықпау қажет. Себебі күн ыстықта тамыр ішіндегі май қалыңдап, қан айналымы жүйесі бұзылады. Салдарынан жүрекке жүктеме артады. Бұл тромбозға кеп соқтыруы мүмкін. Жалпы бүгінде облыстық жедел медициналық көмек орталығында 16 бригада жұмыс істейді. Қала бойынша күніне 200 шақыртуға дейін барады екен. Ал облыс бойынша бір тәулікте көрсеткіш 500-ге дейін жетеді. Білім, медицина, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы, Айкөмек ситуациялық орталығына күн сайын түрлі салаға қатысты 200-ден астам қоңырау келіп түседі. 3 жыл бұрын ашылған орталықта қазіргі уақытта 3 оператор мен 2 сарапшы жұмыс істейді. Мамандар тұрғындардың арыз шағымын тыңдап, сол бойынша әрекет етеді. Жыл басынан бері біздің ахуалды орталыққа 25-ден астам өтініш келіп түсті. Сағат таңертеңгі 9-дан келесі күнгі таңертеңгі 9-ға дейін жұмыс атқарылады. Күніне 200-250-ден астам қоңырау келіп түседі. Оның 80%-дан пайызы бір қоңыраудан шешіледі. Өтініштерді талдау барысында тұрғын үй шаруашылық сұрақтары бойынша және жол инфрақұрылымы бойынша сұрақтар келіп түседі. Орталықта 2 желі бар. Мәселен, бұл бірінші қанаттың мамандары. Олар тұрғындардың бұйымтайын телефон немесе әлеуметтік желі арқылы қабылдайды. Азаматтың айтқанына құлақ асып, мәселені шешуді жалғастыра отырып, оны екінші желіге тапсырады. Екінші линия осы өтініштерді баптап, жауапты мамандарға жібереді. Өз тарапынан жауапты мамандар ол өтініштерді орындаған соң, әрі қарай бізге қайтарып, біз өз тарапымыздан өтініш берген адамдарға өзіміз хабарласып, жауабын беріп, түсіндіріп айтарымыз.
Орталық мамандары қоңырау қабылдап қана қоймай, қаланы бақылау мен де айналысады. Ойын алаңдары, тұрақтар мен аялдамаларға бағытталған камера жазбалары осында келіп түседі. Бір жерде келеңсіз жағдай туындап қалды ма, қызметкерлерге дереу құзыретті органға хабарласады. Пандемия тут у нас сидели очень много народа здесь. Пандемия кезінде қиын болды. Қоңырау өте көп түсетін. Біз үлгере алмай жатқандықтан өзге құрылымдағы қызметкерлер келіп көмектесті. Қазір тыйышталды. Дегенмен тұрғындардың өтініш тілектері, арыз шағымдары әлі де баршылық. Кейде қарапайым сұрақтар да болады. Мәселен, телефон қызмет үшін аударған төлемі діттеген жерге түспесе де бізге хабарласатындар бар. Біз оларды сол мәселемен айналысатын мамандарға жолдаймыз. Айта кетейік, маусым айынан бері Ай көмек ситуациялық орталығының мобильді қосымшасы жұмыс істейді. Ол IK-109 деп аталады. Бұл қосымша арқылы тұрғындар өз өтініштерін қалдыра алады. Өңірде тіркелмеген 20 қару тәркіленді. Соның бірі Қызылжар ауданының 37 жастағы тұрғынына тиесілі болған. Ол 16 калибрлі қос ауыз мылтықты моншаның кіреберіс бөлмесінде сақтапты. Заңсыз әрі аса қауіпті дүниені учаскелік полиция инспекторы үйді аралау кезінде анықтап сараптамаға жіберген. Тіркелген факті бойынша жауап алынды. Ауыл тұрғыны қаруды өткен жазда шөп шабу кезінде тауып алдым деп түсініктеме беріпті. Дегенмен Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 482-ші бабы бойынша материал жиналған. Бұл бап тұлғаға 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салуды көздейді. Мамлют ауданының полицейлері жергілікті қоғамдық кеңес өкілдерімен және еріктілермен бірлесе еңбек етіп жатыр. Тараптар жақында бас қосты. Форумда балалар мен жасөспірімдердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету, зорлық-зомбылықты болдырмау, интернет алаяқтықтың алдын алу сынды мәселелер талқыланды. Бүгінде Мамлют ауданында 12 ауылдық округ болса, 2017 жылдан бері соның әрқайсысында қоғамдық кеңес жұмыс істейді. Мамлютка қаласында еріктілермен және қоғам бірлестігі бастарымен жиналыс өткізді. Ең алғашқы мақсат ол қылмыстан алу және алаяқтықтың алдын алу болып табылады. Бізде қазіргі таңда әрбір аумақта 5-5 еріктілер бар. Олар күнде-күнде жұмыстар жасайды қылмыстың болдырмау мақсатында және алдын алу болып учаскелік инспекторлерге күнде көмек береді.